Елордада жолаушылар автобусқа сыймай жатыр. Әсіресе таңғы және кешкі уақытта жағдай ушыға түседі. Мәселе қашан шешіледі? Жауапты компанияның жауабы қандай? Қорған Қонысбайұлы қазір бізбен тікелей байланыста. Қорған, қайырлы таң. Жалпы қай бағытта жүретін автобустарда адам ерекше көп екен? Рахмет, Марал, қайырлы таң. Елорданың сол жағалауындағы барлық бағытта қатынайтын автобустар адамға лық толы деп айтуға болады. Осы жерге келгенде біз жұртпен тілдескен едік. Жолаушылар діттеген жерімізге жету қиындай түсті дейді. Әсіресе таңғы және кешкі уақытта жағдай күрделене түседі. Бұған енді автобус жетіспейді деп айта алмаймыз. Осы қоғаммен байланыс жөніндегі транспорттық компанияның қоғаммен байланыс жөніндегі қызметінің жетекшісі ең басты себеп транспорт емес, жүргізуші тапшы дегенді айтты. Қазір менің жанымда Науат Азанбаева ханым тұр. Қайырлы таң. Енді жолаушылардың жүргізушілердің тапшылығын қалай шешуге болады? Олар неліктен келмей жатыр? Өйткені осыдан бір екі ай бұрын тура осы мәселені біз көтерген едік. Ол кезде де жүргізушілер жетіспейді деген жауап айттыңыздар. Екі айдан бері мәселе не себепті шешілмеді? Екі айдың ішінде мәселе шешілген жоқ. Себебі бізде жүргізушілерді жұмысқа алу үшін оларда 5 жыл тәжірибесі болу керек. Ол жолаушыларды тасымалдайтын тәжірибе болу керек. Ондай адам Қазақстан бойынша өте аз. Себебі біз қазір региондарға да хабарлама бердік. Бізге жүргізушілер келе жатқан жоқ. Ол тек қана біздің елордада ғана емес. Ол Қазақстан бойынша қазір жүргізушілер қоғамдық көлікте жетіспейді. Қазіргі таңда 766 жүргізуші тапшы. Бізде жаңағы біліктілікті арттыру орталығында қазір бізге 549 жүргізуші келді. Оның ішінде қаңтар айынан бастап, жаңа 2021 жылдан бастап, 300 жүргізуші ғана бізге ғана келді. 500 адамнан 200 адам келген жоқ. Себебі талаптар өте жоғары. Заң бойынша ол 25 жастан үлкен, 5 жыл тәжірибесі болу керек. Ондай талаптарға сай қазір жүргізуші аз. Қазір енді бірақ біздің көрші елді олардың тәжірибесіне қарасақ, олар категория Д-ні сұрамайды. Өзінің комбинаттарына 4 ай оқыту өткізеді. Сол 4 айдың ішінде қоғамдық көліктің жүргізуші дайын болады. Ал бізде осындай не жоқ. Онда бізде өте жоғары талаптар қойылып тұр. Сол себептен қазір 766 бізге жүргізуші жетіспесе, қаншама қазір автобустар олар тұрады. 869 автобус елордаға, ол өте аз. Автобус жетіседі, олар бар, тағы сатып алынады. Қазір субсидия төлеп жүр акимат. Бірақ ол автобустың саны аз, себебі тұрғын алаптары ай сайын іске қосылады, қала өсіп келе жатыр. Қаншама адам келе жатыр елордамызға, бірақ бізге жаңағы 869 автобус деген ол өте аз. Неге сондай, бізде 1200 автобус бар, тек қана 800 автобус қана шығады линияға? Себебі бізде жүргізушілердің саны жетіспейді. Сол бойынша енді мәселе қалай шешілуі мүмкін? Заң өзгертілуі ме? Қандай ұсыныстарыңыз бар? Біздің ұсынысымыз енді заңды өзгерту. Кішкене болса да талаптарды кішкене оларды жағдайға қарап, 5 жыл деген тәжірибе ол өте көп. Хотя бы 3 жыл берсе ғой. Ол деген уже адекватный талап болады да. Енді мынандай сұрақ. Жаңағы жүргізушілер келу үшін ең басты мәселе әрине жалақы ғой. Еңбек ақысы қалай? Еңбек ақысы өте жақсы. Конкурентный способны дейді ғой. Енді 300 мыңнан бастап кейбір жүргізушілер 600 мыңға да жетеді олардың жалақысы. Сондықтан біздің ойымызша біздің жалақысы өте жақсы. Тағы 20%-ға өсті осы жылы. Қасым Жомарт Тоқаевтың несінен кейін, выступлениесінен кейін 20%-ға тағы өсірді олардың жалақысын. Сондықтан сіздің телеарнаңызға, сіздің хабар телеарнаға қарап, біз жүргізушілерді тағы біз іздеп жатырмыз. Келіңіз, жұмыс істеңіз. Тағы парламентке де біздің ұсынысымыз заңды кішкене қарастырып, жүргізушілерді көбірек алайық деген ұсынысымыз бар. Мынандай сұрақ. Қазір бір автобусқа қанша жүргізушіден келеді және талап бойынша қаншадан келуі тиіс?
қазіргі таңда екі жүргізуші жұмыс істейді бір автобуста, ал заң бойынша үшеу жұмыс істеу керек. Себебі олар демалу керек. Демалмаса олар шаршап ДТП-ға да түсіп кетуі мүмкін. Ол өте үлкен мәселе. Енді қазір тағы бізге жүргізушілер келсе, біз 1000-1200 автобуста да бере аламыз күніне. Ал енді жүргізуші жетіспегендіктен 869 ғана шыға береді сөйтіп. Бардың жауабыңызға рахмет. Құрметті көрермен, атап өтейік, бүгінгі таңда бас қалада 870-ге жуық қоғамдық көлік қатынайды. Елорда өсіп жатыр, жаңа бағыттар пайда болуда. Енді бұл мәселе осы 1-2 айдың төңірегінде шешіле қоймасы анық. Ал енді жолаушылардың діттеген жеріне жетпей жатқанын айттық қой. Қазір осы бір автобус кем дегенде 15-20 минутта кешігіп жүретін болған, яғни интервал осы жүргізуші жетіспеген соң ұзарып кеткен. Марал, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Бас қаладағы қоғамдық көліктерде туындаған түйткіл жайында баяндаған әріптесім Қорған Қонысбайұлы. Хабарымызды жалғастырамыз.